Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Қалыңыз қалай? Жақсы, бәрі. Қай қаладан келдіңіз? Түркістан қаласы, Қазақстан. Атыңыз кім болады? Есімім Асыларман. Қай жерде жұмыс істейсіз? Өзім дәрігермін. Дәрігерсіз. Балалар дәрігермін соның ішіндегі. Реймаса анезиология бөлімінде дәрігерім болып қызмет жасаймын. Дәрігер болу мен үшін үлкен мәртебе. Әр науқас бала жансақтау бөлімінен жақсарып бөлімшеге ауысып, жақсарып жатқан кезде үлкен жүрегімдегі күш түсет деп айтсам болады. Себебі сол бала көзін ашқанға дейін жүрегіміз әр соғысына бір жауап беретін сияқты бір сезімде тұрамын. Сондықтан әр баланың денсаулығы мен үшін үлкен алаңдаушылық деп айтсам болатын жар. Сол жұмысымнан енді ләззат аламын өзім әрине. Кей жағдайда үш тәуліктеп үйде болмайтын уақыттар болады. Көп уақытымыз жұмыста болғандықтан үйде үнемі бола бермейміз. Соған қарамастан сол үйге барғанда бала шағама көңіл бөлуге тырысамын. Жұмыстан шаршап барам ғой үйге. Бір ана айтқан кезімде бір рухани аз қалып жұмысым шаршағандарым басылып барлығын ұмытып кетемін ғой. Бүгін сіз не көрсетесіз? Мен ән айтамын. Ән әкемнің әні. Туған жердің арманай деп аталады. Әкеңіз жазды ғой? Әкем жазған, иә. Сіз дайын болсаңыз, біз дайынбыз. Кеттік ендеше. Қасиетті Түркістан жерінің атынан. Санада сағыныш бар, сағып берік. Көңілді жайлап алған лағыл көрі. Бойды биле, жанымды ерітердей. Тердеге құйылғанда ған жере. Арындаған арманай, сағым құған шалғанай. Туған жерді сәулеті жанымды баурап алғандай. Әсерлі өлең айттыңыз. Рахмет. Эта песня просто создана для вашего голоса. Не знаю, думал ли отец об этом, когда писал ее, что его сыну она принесет такой серьезный успех. Прекрасное выступление. Началось немножко спокойно. Я волновался, думал, что-то как-то что-то тихо. Как дальше вы дали и продолжали до конца? Ваша профессия, она заслуживает уважения. Вначале, да, у меня тоже были сомнения, потому что низы ваши не были слышны. Я вам скажу так, выступили вы очень красиво. Спасибо, Рахмет. Самое главное, что вы сегодня участвовали с любовью, с душой. И это немаловажно для каждого артиста, который выступает на сцене. Рахмет, Лихен. Спасибо. Да, успеемс. Серк. Я говорю да. Сидоров. Асыларман. Мой ответ да. Рахмет. Мой ответ да.
Рахмет, Ильхин. Рахмет. У вас три, да? Вы проходите следующий тур. Ильхин, рахмет. Ильхин. Я бы хотел всем медикам, всем врачам, всем фельдшерам, всем санитарам, всем водителям скорых помощи и всем-всем-всем во всех наших странах сказать огромное спасибо за спасение наших жизней. И, ребята, я был свидетелем, это адски тяжелый труд был. Вы прекрасно знаете, в каких условиях это происходило. Асыл-Арман, сіздің асыл-арманыңыз бүгін орындалды. Сіз келесі турға жолдама алдыңыз. Құттықтаймын.